Президенттік сайлауды мерзімінен бұрын өткізу өте ұтымды шешім. Осылай деп пікір білдірген ел азаматтардың айтуынша, бұл уақыттың талабымен жасалып жатқан халық сұранысы. Сондықтан елбасы тарапынан дер уақытында қолдау тапты. Тәуелсіздік алғаннан бері елімізде медицина саласы қарқынды дамып келеді. Жыл сайын жаңа денсаулық сақтау нысандары ашылып, жаңа қондырғылар мен технологиялар енгізілуде. Дәрігерлердің де біліктілігі артып, күрделі операциялар жасалынды. Мұның барлығы да президентіміздің осы саланы дамытуға бағытталған жұмыстарының жемісі, дейді теріскейлік дәрігерлер. Растут новые больницы. Жыл санап жаңа ауруханалар бой көтеруді. Медицина қызметкерлерінің жалақысы өсіп отырады. Соңғы үлгідегі заманауи қондырғылар орнатылып жатыр. Осының арқасында елімізде денсаулық сақтау саласы жаңа жетістіктерге қол жеткізуде. Бұның барлығы да елбасымыз жүргізіп отырған саясаттың жемісі. Сондықтан біз медицина қызметкерлері президентіміздің сайлауға қатысуын сұраймыз. Отандық машина жасау саласы да жыл сайын өркендеп келеді. Сондай автонарық көшін бастап тұрған Азия автокөлік құрастыру зауытының ұжымы осы саладағы әрбір жетістікті елбасы есімімен байланыстырады. Төрт маркалы көліктің 25 түрін жасайтын Шығыстың бас шаһарындағы зауыт 13 жылдан бері жұмыс істеп келеді. В лице Нурсултана Абишевича мы видим очень мудрого и важного главы государства. Біз елбасының кемеңгер басшы, өте мықты саясаткер деп білеміз. Ол кісі барлық салаға, оның ішінде машина жасау өнеркәсібіне үнемі қолдау көрсетеді. Қазір міне елімізде тұрақтылық, тыныштық бар. Жалақымызды уақытында алып тұрамыз. Сондықтан біздің ұжым Нұрсұлтан Әбішұлы алдағы сайлауға өз кандидатурасын ұсынса деп тілеп отыр. Елімізде ғылым мен білімге ерекше маңыз берілген. Себебі сауатты ұрпақ елдің жарқын болашағының кепілі. Осы тұрғыда ақтөбелік ұстаздардың да еңбек ерен. Олар халық игілігі үшін жасалған жақсы бастамалардың бәрін елбасының есімімен тығыз байланыстырады. Мен алдағы сайлауда елбасының өзінің кандидатурасын ұсынғанын қалаймын. Оның себебі біз көшбасшымыздың әрбір жолдауына мұғалімдер тың серпін, жаңа бағыт-бағдар аламыз. Оның жолдауы арқылы біздер жастарға толыққанды білім беруге мүмкіндік алып отырмыз. Павлодардағы машина жасау саласы да қарқынды дамып келеді. Облыста бұл бағытта жұмыс істеп жатқан 24 кәсіпорын бар. Оларға мемлекет үнемі көмектесіп отырады. Мәселен, бұған дейін Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетіне машина жасау мамандығы бойынша магистрант дайындауға 6 грант бөлінетін. Биыл мемлекеттік грант саны 60-қа жетті. Қазақстанда осы машина жасау саласын дамытып, Орталық Азиядағы алдыңғы қатарлы елдің орнына локомотив болуға толық мүмкіншілігіміз бар. Сондықтан елбасынан мына президенттік сайлауға қатысуға өзінің келісімін беріп, қатысуын осы біздің Павлодар өңірінің машина жасаушыларының атынан сұраймын. Елдің көшін бастайтын азаматты сайлайтын халық, сондықтан да Қазақстанның әрбір азаматының пікірі алдағы сайлау қарсаңында үлкен маңызға ие. Ең бастысы таңдауды дұрыс жасау. Дәулетхан Мұратұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.